Баршаңызға қайырлы күн достар, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Бестің шайына өте дәмді ерекше печенье жасап көріңіздер. Сізге ұнайтыны сөзсіз. Менің YouTube арнама қосылып, шаңындағы қоңырауша белгісін белгілеп қойды. Ұмытпаңыздар, видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге қажетті заттар: сары май, салқын ұн, сода, екі жұмыртқаның сарысы, одан соң қаймақ қажет. Енді алдымен ыдысымызға салқын сары маймызбен онымызды үккіштен өткіземіз. Сары май салқын болу керек, ер бөлме температурасындағы жарым айда. Одан соң екеуін жақсылап араластырамыз. Дәр осындай крошка шығу қажет. Енді қаймағымызға жұмыртқаның сарысын қосып, жақсылап араластырамыз. Және де үстіне аздап сода қосамыз. Видеоның астына төменге рецепті жазып қалдыратын боламын. Сұйық қоспамызды онымызға қосып, жақсылап араластырып, қамыр жасаймыз. Осындай жұмсақ қамыр шығады. Таза пакетімізге салып, начинкамыз дайын болғанша тоңазытқышқа қалдырамыз. Енді бөлме температурасына сары майымызға ұн екеуін жақсылап осылай қолымызбен араластырамыз. Одан соң үстіне шекер қосып, тағы да араластырамыз барлығын. Енді осыған мақ пенен жаңғақты үгітіп қосамыз. 10 шақты жаңғақты жарып үгітіп алдым. Барлығын жақсылап араластырамыз да, қамырымызды осылай дайын болғаннан кейін екі бөлікке бөліп аламыз. Оқтаумен жаямыз, жұқалау етіп жайып шығамыз. Қамырлаңызды жайып болғаннан кейін екі бөлікке бөліп алыңыздар. Екі ортасына начинкамызды салып шығамыз. Одан соң рулет секілді орап шығамыз қамырымызды. Ал достар, қамырларыңызды орағаннан кейін осылай шеттерін жақсылап біріктіріп шығамыз, жабыстырып шашылып кетпес үшін. Одан соң жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз бетіне. Енді печеньеларымызды үш бұрыш етіп кесіп шығамыз. 180 градуста жарты сағатта пісіріп аламыз. Яғни өздеріңіздің пештеріңіздің жағдайына қарай пісіресіздер. Мінекей достар, өте дәмді болып шығады. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Бестің шайын міндетті түрде жасап көріңіздер достар. Видео ұнаған болса, лайк басып комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де менің YouTube парақшама тіркеліп, жанында тұрған қоңырауша белгісін белгілеп қойыңыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Баршаңызға ас болсын.